되게 노쇼 물렸고. Туыстар жоқ па? Балаларды бір жерге туысқан жібере салды. Жоқ қой, сол бір кезде есік жауын көрдім. Жан жақтан. Жоқ, үйге ол лесте аттап кірмейді ол. Ол сыртта тұрады. Тастарма сонаудың балаларды қорғаушының балалары көтеріңдер, көмектесіңдер. Ана деп көтердім ғой барлық қазақ халқын, аналар үшін, балалар үшін деп. Сабыр сақтаңыз. Қалай мен сабыр сақтаймын? Жалғыз қалып қойдым сонда. Әбілқасымның адамы ма, Назарбаевтың адамдары ма, білмеймін кім маған мені ертеңге шықпасын деп. Бір Аллаға тапсырдым мен. Аналар сұрақтан да қорқпасын. Көрдің ба, машинаның нөмірі? Жазбаңыз ба? Мен ана видео түсірдім, одан кейін фотоға түсірдім. Ешнесе. Асқар деген екі жыл нәжеде ұрлық болғанда келмеген, есікті ашыңыз деп дөңкілдетіп, одан прокуратурадан Байжанов дейді, жап-жас жігіт өзінде бауырды, өрімде, өрімде жігіт, кетіндер десем кетпейді. Қашан кетті ғой? Бір сағат бір өтірік айтпесе, бір 30-35 минут бұрын ғана кетті. Видеосы бәрі бар менде. Ойладым, халқым бар ғой мені көтеретін деп. Менің көз жасыма қалған оңбайды. Мен сол бес баланың жаназасын көргеннен кейін жүрегім қозғалып шыққан едім ғой менің. Ешкімге қарсы шығайын деген ойым жоқ, бірақ та өз сөзінен таймаймын мен.